келесі де бөлшектің бөліміндегі иррационалдықтан құтылдырыңдар дейді. Мұнда бөлшектің бөліміндегі иррационалдықтан құтылу керек. Өте қарапайым есеп тағы да. Алымындағы өрнекті өзгерісті жазып қойын. 5 қосылған 1 бөлінген. Енді мұнда байқасаңыздар, мына жерден көбейткіштерге жіктеу ма? Ортақ көбейткіш бар сияқты мына жерде. Тұбырасы 15 және тұбырасы 5. Бұл жерден тұбырасы 5-ті мен жақшы сыртына шығарып жіберсем, тұбырасы 5-ті жақшы сыртына шығарсам, мұнда не қалады? Мұнда тұбырасы 3 қалады, иә? Мына жерде тұбырасы 3 қалады. Қосылған 1. Кейін тұбырасы 3 қосылған 1 болады. Тең. Мына өрнекті байқап тұрсыздар. Тұбырасы 5. Мына жазу тұру. Тұбырасы 5 қосылған 1 бөлінген не болады? Тұбырасы 3 қосылған 1 бөлінген тұбырасы 5 қосылған 1 деген өрнек шығады екен. Кейін мына алымындағы мен бөліміндегі ұқсас өрнек қысқарады. Яғни бізде қалады 1 бөлінген тұбырасы 3 қосылған 1. Бірақ біз әлі де түбірдің астындағы я бөліміндегі иррационалдықтан құтыла алған жоқпыз. Енді мына 3-тің түбірін жою үшін, бізге квадрат түбірді жою үшін, мына бөлімін тұбырасы 3 қосылған 1-дің жұбына көбейту керекпіз. Жұбына көбейту дегеніміз, яғни тұбырасы 3 қосылған 1-дің жұбы дегеніміз ол тұбырасы 3 азайтылған 1 болады. Енді жай бөлшектің бөлімі қандай да бір санмен көбейтсек, оның алымында сол санға көбейтеміз деген ереже бар, иә? Сол ережені қолданамыз мына жерде. Енді тұбырасы 3 азайтылған 1 бөлінген мынау дегеніміз а қосылған 1 а азайтылған 1 деген қысқаша формуласына келіп тұр, иә? Мынаның жауабы бізде не болатын еді? А квадрат азайтылған б квадрат болатын еді. Яғни бұл жерде бізде тұбырасы 3-тің квадраты азайтылған 1-дің квадраты болады. Тең болады. Тұбырасы 3 азайтылған 1 бөлінген тұбырасы 3-тің квадраты 3-ке тең, 1-дің квадраты 1-ге тең, 3-тен 1-ді азайтып бізде 2 болады екен. Демек астында 2. Осымен есеп бізде аяқталды.